Мұнайлы өлкеміз, бірақ ипподром жоқ. Осылай шағым білдірген атбегілер жергілікті билік ұлттық спортты дамытуға қауқарсыз дейді. Жұрт уақытша болса да жер тауып бере алмай отырғандарынан наразы. Көпшілікті тыңдауға келген спорт басқармасының басшысы бұған не дейді? Мәселе шешіле ме? Тараптарды өңірдегі әріптесім тыңдап келді. Талай жарыстарда намысты қолдан бермей облыстың абыройын асқақтатып жүрген бұл атбегілер талай жыл өтсе де бір ипподромға жарамадық деп өкпелі. Сөздерінше қордаланған мәселені көтеріп әкімдердің есігін қаққанмен ондағылар жер береміз, жағдай жасаймыз деп құрғақ уәдеге сендіріп келген. Шыдамы таусылған жұрт енді бұл талапты салаға жауапты министрлікке жолдайтындарын жеткізді. Ұлттық спорттың дамуына бірден бір себепкер жастарды бәйге тарту үшін бірінші атша бар алаң салыну керек. Табанымыздан тосып жүрдік шындығына келгенде. Бәлінбей миллиондаған қаражат бөлініп жатыр. Мына Атырау өңірінде ешқандай ипподром атша бар жоқ. Сондықтан қалай біз дамимыз? Дамай алмаймыз ғой. Талабымыз жыл сайын Атырау облысында 5-6 бәйге тұрақты өту керек. Соны жоспарлық календарлық жоспарға кіргізу керек. Нақты ипподром болу керек. Осы облыстың әкіміне дейін барып, құрғақ уәдемен шығарып салды. Әні болады, міні болады. Оған дейін де 40 жігіттер барды осы мына асылым бектер. Бармай жүрген жоқ. Оларға да айтты, анжеден жер бердік, болашақта болады деді. Бірақ ешқандай нәтиже жоқ. Жиналғандардың мұңын тыңдауға облыстық спорт басқармасының басшысы келді. Айтуынша жер бөлінген, тек демеушілерді тарту қалыпты. Әрі ұлттық спортты әрі қарай жандандыру үшін ілкімді істер қолға алынған деп сендірді. Ат спортына қатысты ипподромның жоқтығын растаймын. Және де бүгінгі күні бүгінде бұл мәселені шешу жолында біршама іс-шаралар қабылданып жатыр. Күні бүгінде Атырау облысының Талғайран елді мекенінен жер телімі бөлінген, жобалық жоспары дайындалуда, ұсыныс берілді. Және де біздер басқарма тарапынан бұл мәселе бойынша оң шешімін табады деген үміттеп отырмыз. Десе де көпшілік шенеуніктің бұл сөзіне сенбейміз. Әдеттегідей құрғақ уәде екенін айтады. Сондықтан талабымызды үкімет басындағыларға жеткіземіз деп бекініп отыр. Жалпы биыл спорт саласын дамыту үшін облыстық бюджеттен 18 миллиард теңге бөлінген. Оразай Нұртай, Нұрбек Шайден, Алматы телеарнасы, Атырау.